Алматыда жолда дөрекі мінез көрсетіп, көлікті мас күйінде айдаған жүргізуші ұсталды. Тәртіп сақшылары 37 жастағы азаматтың кім екенін анықтады. Ол кішігірім жол көлік апатын жасап, мұнысы аздай көптің көзінше өзінің көлігіне дәрет сындырған болатын. Ұяттан жұрдай көлік жүргізушісі бүгін сотта жауап береді. Оның іс-әрекеті ұсақ бұзақылық деп танылып, 3-ден 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынбақ немесе 10 тәулікке қамалады. Сонымен қатар ол 4-1-де құқық бұзушылық бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Есін жиған ол енді кінәсін мойындап, опынып отыр.